24 кезет телеарнасында жаңалықтар уақыты, сіздермен бірге мен Алтынай Нүгербек. Сәлеметсіздер ме? Алдағы 5 минут аралықта мен және менің әріптестерім сіздерді мәдени өмірдегі басты жаңалықтармен таныстыратын боламыз. Елордада мектеп оқушылар мен техникалық және кәсіби мекеме оқушылары арасында өтетін 8-ші қалалық шаттық байқауы басталды. Фестиваль Астана қаласы білім басқармасының қолдауымен Дельфи ойындары аясында өтпек. Балалар бойындағы шығармашылық потенциалын дамытып, талантын көрсету мақсатында сахнаға шығару ұйымдастырушылардың басты міндеті болып табылады. Шаттық 2014 байқауы халық классикалық және заманауи өнер түрлері бойынша кешенді жарысы болып есептеледі. В этом году мы добавили жанры, новые жанры. Биылғы жылы біз бал билері және поэзия сияқты жаңа жанрларды қосып отырмыз. Әрине, бұл балалардың сахналық мәдениетін тәрбиелеу болып табылады. Сосын біздің оқушылар сарайының сахнасы бәрібірде басқаларынан ерекшеленеді. Шаттық қалалық байқауы биыл Астана қаласының 78 оқу мекемелерінен 6000-нан астам оқушылар қатысып отыр. Олар ән айту, би, өлең, театр, фотосүрет, аспапты және бейнелеу өнері сияқты 13 номинация бойынша бақтарын сынамақ. 5 күн ішінде қаланың түрлі алаңдарында байқаушылар арасында өтетін шығармашылық жарыстары ұйымдастырылады. 10-нан 15 жас аралығы және 16-дан 20 жас аралығындағы 2 жас категориясы бойынша 29 медаль сарапқа салынады. Шаттық фестивалінің ашылу күні қатысушылар би номинациясы бойынша сахнаға шығып, алғашқы медальдар үшін таласқан болатын. Барлық алтын медальға ие болған жеңімпаздарды марапаттау рәсімі ақтық гала-концертте Конгресс-холл залында өтеді. Сонымен қатар, бүгін күміс және қола медальдары де сарапқа салынбақ. Ал бұл марапаттау рәсімі өзіміздің Махамбет Өтемісұлы атындағы оқушылар сарайында іске асады. Қалалық шаттық байқауының жоғарғы марапаттарының иегерлері 2014 жылдың қалалық Дельфи ойындарына қатысуға үміткер атанады. Шетелдегі мәдениет және өнер әлеміндегі ең маңызды оқиғалар туралы біздің оқиғалар дайджест айдарынан біле аласыздар. Берлин галереясының бірінде Берлинде тұрып еңбек етіп жүрген шотландық Сьюзан Филлипстің көрмесі өтуде. Аса қиын студиялық жұмыстарын қажет ететін дыбыстық инсталляцияларды жасайды. Бұның барысында инсталляция жасалатын белгілі бір кеңістіктің дыбысталуының көп арналы кешені құрастырылады. Ал бұл инсталляцияда теміржол вокзалы орналасқан ғимараттың тарихи және оның мұражайлығының бүгінгі және ертеңінен сыр шертетін 12 арка өткелі пайдаланылған. Тарихи құрамдас бөліктерінде келіп кетіп жатқан пойыздардың дыбыстарына қанығы вокзал әуеннен өзге суретші Берлинде өмір сүрген сазгер Ханс Эйслердің композицияларын қолданған. 30 жылдар ол ақшқа Арнольд Шенбергпен қоныс аударған. Алайда 48 жылы Шығыс Берлинге коммунистік үгіттеулер үшін жер аударылады. Мұнда ол тек қиын 12 тондық әуенді ғана емес, сонымен қатар театр және киноға арнап композицияларын жазған. ГДР әнұраны да оның қолынан туған туындысы. Аталмыш инсталляцияда Вальтер Ротманның Опус 3 және Септет номер 2. 1947 жылы Чарли Чаплиннің фильміне арнап жазылған цирк әуендері бар. Алайда жер аударылғандығы үшін соңына дейін аяқталып бітіп үлгермеген. Сьюзан Филлипс экспозициясын биылғы жылдың 4 мамырына дейін келіп тамашалауға болады. Шығарылым соңында ертеңгі күнге Қазақстанның мәдени афишасы. Елордалық конгресс холда Қазақ халық аспаптар оркестрінің концерті өтпек. Өміріңізді тек әдемі де қызықты адамдармен және оқиғалармен әсемдеңіз. Бұл мәдениет жаңалықтары. Сондай-ақ бізді 24.кз сайтынан көре аласыздар. Көріскенше, күн жақсы болсын.